Кентау қаласында 2020 жылы есігін айқара ашқан Дара жол лицей-интернатында тұлпар мініп туалған атты өнер фестивалі болып өтті. Өнерді өзіне серік еткен сауықшыл халқымыздың өрелі өнерін паш ету мақсатындағы шара Наурыз мерекесіне арналды. Игі шараға қала әкімі Рашид Аюпов, Кентау қаласының адами әлеуетті дамыту бөлімінің басшысы Баянғали Жұмабаев қатысып, алдымен білім нысанымен танысты. Сыйымдылығы 450 балаға арналған білім ордасы, соңғы заманауи құрылғылармен жабдықталған, әр пәннің өзіндік кабинеті мен зертханалық бөлімдері бар. Бүгінгі таңда мектеп лицейіне тек Түркістан облысына қарасты аудан қаладан ғана емес, Қызылорда, Жамбыл облыстарынан келіп оқитын оқушылар бар. Мектеп өз жатақханасымен қамтылған. Білімді, дарынды балалардың өнерін тамашалаған қала әкімі, зейінді ұрпағымыз бен еліміздің болашағы жарқын боларына сенім білдірді. Және мына бастамаларыңыз керемет. Негізі Кентау қаласында баяғыдан арман еді осындай оқу ошағы пайда болуы. Міне бүгін өзіміздің кентаулық, өзіміздің абыройлы ағамыздың қолдауымен осындай мектеп ашылып отыр екен. Мен сіздерге тек қана сәттілік тілегім келеді. Болашақ барлығымыздың арманымыз, сондықтан да мына мемлекеттің, халқымыздың, еліміздің жасап жатқанының барлығы тек қана болашақ үшін. Кезінде мына Сембек ағамыз бізді де тура осылай әріптестермен бірге тәрбиелеген, мына елге қайтасыңдар, қызмет етесіңдер, дұрыс оқыңдар деп мына бүгін қызмет етуге келіп отырмыз. Сондықтан да мына жастарға айтқым келгені, сіздерге әрқашанда тілейтінім тек қана жеңіс және сәттілік. Мерекелік шарада тәуелсіздікті айшықтайтын мәңгілік ел, мәңгілік тарих атты қойылым қойылып, патриоттық әндер шырқалды. Сонымен қатар мектептің жас ақындары отанға деген сүйіспеншіліктерін қара өлеңмен үш тілде жеткізді. Нас қоңыр фольклорлық ансамблі Қаратаудың дауысай халық әнін сүйемелдеді. Жалпы Кентау қаласы білімділердің ошағы, өзге аудан қалалармен салыстырғанда Кентаудың мектеп оқушылары дарындылық жағынан әрдайым алдыңғы қатарда келеді. Әуелеткен әсем әнмен күмбірлеткен күміс күймен өнері, сәнімен бойындағы асқан дарыны, табиғи таланттың арқасында өнерді өзіне серік еткен өрелі де өнерлі оқушылар фестивалі Қазақстан ұлы отанымай әнімен өз мәресіне жетті. Маржан Бекжігітқызы, Берхан Бейсейітов, Тұран, Түркістан.